Мемлекет басшысының жолдауында айтылған бастамалар тұрғындардың әл-ауқатын арттыруға леп береді. Елорда тұрғындары осылай дейді. Айтуларынша, қабылданған шешімдер мен берілген тапсырмалардың орындалуына ел болып атсалысу қажет. жылдан бастап 18 жасқа дейінгі жаңа туған балаларға субсидия беру туралы айтты. Білімнің сапасына байланысты жаңағындай оқу ақысының көтерілу төмендеу туралы айтты. Соларды көріп шықтым, маған пункттер осы. Әйелдер үшін енді көп балалы аналар бар. Қиын ғой, енді біздер қазір міне 58-ге келдік. Сол ауыр, жұмыс ауыр. 61-ге төмендеткенін қолдайсыз? Қолдаймын. Әйел адамдар үшін үлкен көмек, әсіресе жаңағы далада жаңағы қара жұмыс жасайтын, қиын жұмыс жасайтын әйелдер үшін ол үлкен көмек, зейнет жасын түсірген. Дұрыс деймін, қолдаймын. Біздің еліміз жақсы болсын деп шықты деп ойлаймын енді. Сол үшін қаңтар қақтығысына қатысқандарды толық кешірген дұрыс деп ойлайсыз? Толық кешірген дұрыс деп ойлаймын.